Bakın құрметті көрермен, бүгін біз сіздермен бірге келесі бір сабжект тестіміздің нұсқасын талдайтын боламыз. Ал кеттік. Так, ең бірінші есеп платформадағы барометр 793 мм сынап бағанасын көрсетіп отыр. Метроға кіреберістегі қысым 690 мм сынап бағанасы көрсетіп тұрса, метро бекетінің орналасу тереңдігі дейді. Так, бұл енді оңай есеп. Бірінші есеп болғаннан кейін біз бүйтеміз. Екеуін азайтып жібереміз бір-бірінен. 793-тен азайтамыз 690-ды. Вот, 700-ше. Бізде әрбір миллиметр сынап бағанасы үшін 12 метр болатын болса, 103-ті 12-ге көбейте саламыз. Так, сонда бізде шамамен 1236 шыға ма? 1236 метр шығады. Бізде Б жауабы. Келесі. Материалдық нүкте радиусы 1 метр шеңбердің бойымен бір қалыпты демелі қозғалып 10 секунд уақытта 50 метр жол жүрді. Қозғалып болғаннан 5 секунд өткен соң материалдық нүктенің центрге тартқыш жүзеге өтті. Центрге тартқыш жүзеудің бізде формуласы тең В квадрат бөлінген бізге бірінші жылдамдықты табу болу керек. Радиус беріліп қойған. Так, жылдамдықты табу үшін 10 секунд уақыт қозғалып шамамен. Так, бізде жүрген уақыты 50 метр. Жолы. Ал уақыты 10. Так, бөлеміз 5. 5-тің квадраты бөлінген 1 тең 25 метр секунд квадрат болады. Келесі есеп. Салмағы 6 ньютон дене сұйық бетінде жүзіп жүр. Дене көлемінің 3/2 бөлігіне тең көлемді сұйық ығыстырылып шығарылған. Архимед күшінің шамасы мен бағыты дейді. Так, бұл жерде енді бізде тіпті шығарудың да қажеті жоқ, өйткені салмағы 6 ньютон дене сұйық бетінде жүзіп жүр деп тұр. Яғни жүзіп жүретін болса, бізде архимед күшіне тең болу керек. Сондықтан бұл жерде 6 ньютон және жоғары қарай бағытталған болады. Келесі. Процесс кезінде изохоралық процесс кезінде идеал газ температурасын 2 есе арттырса, газ тығыздығы. Изохоралық. Бізде изохоралда көлем тұрақты, Q бөлінген Ш бөлінген кезінде идеал газ температурасын 2 есе арттырса, газ тығыздығы дейді. Бұл жерде бізде тығыздық сұрап тұр ғой. Демек өзгермейді болады. Өйткені бізде изохоралық процесс және бұл жерде тығыздықтың қатысы жоқ формулада көріп тұрғандарыңыздай. Келесі есеп. Шар көлбеу жазықтық бойымен төмен қарай домалап барады. Шарға әсер ететін реакция күші. Так, бұл есепте біз бірінші көлбеу жазықтықты сызып алайық. Шар домалап барады деп елестетейік. Және шарға әсер ететін бізде реакция күшін сұрап тұр, бізде негізі төмен қарай шарға mg әсер етеді. Бірінші. Ал реакция күші ол бізде жазықтыққа перпендикуляр болады. 90 градус болса, ол реакция күші n. Енді қараңыздар, бізде реакция күшінің шамасын сұрап тұр. Егер ол mg мен тең, немесе mg-дан үлкен болып кететін болса, яғни ол көлбеу жазықтыққа жабысып қалушы еді, қозғалмайды. Сондықтан да бізде жауап С болады. Яғни әрқашан mg-дан да кіші болу керек. Ол шар домалап бара жатыр деп тұр ғой бізге. Ол бізге бұл шар mg-дан кіші болғандығыны үшін ғана домалап бара жатыр. Ал егерде mg мен тең немесе үлкен болатын болса, осы көлбеу жазықтықта тұрып қалушы еді. Так, булану кезінде энергия бізде жұтылады. Теория. Так. Дене жылдамдығы артқан кезде оның кинетикалық энергиясы 2 есе артатын болса, оның импульсы так E тең mv квадрат бөлінген 2. Импульс сұрап тұр, біз формуладан да көріп тұрғанымыздай, егер кинетикалық энергия 2 есе артатын болса, демек жылдамдық бізде түбір асты 2 есе арту керек. Неге? Өйткені квадрат бар. Бізде түбірдің 2-ден 1 дәрежесімен квадрат сонда қысқарып кетеді да, тек 2 болып қалады. Сондықтан да бізде мына жерде квадрат жоқ қой. Мұнда түбір асты 2 болу керек деген жауап. С жауабы болады. Түбір асты 2 артады. Егер мысалы мына жерге m түбір асты 2-ні қойсақ,
Bunun kvadraты. Ой, оны ұмытып кетіппіз, иә. Так, шу бөлінген 2. Иә, 2 бұл. 2 болады, яғни. Мына жерде квадратпен мынау түбір жойылып кетеді дағыны, сонда кинетикалық энергия 2 есе артатын болады. Значит, мына жерде квадрат жоқ, сондықтан түбір астегі болады. Келесі есеп. Қысымы 100 килопаскаль, температурасы 27 Цельсий градус, азоттың тығыздығы дейді. Қысым берілген 100 килопаскаль, температурасы айналдырып жіберейік сразу 300 кельвин болады. Тығыздық сұрап тұр, иә. Бізде мынандай формула бар еді ғой, тығыздыққа байланысты. МРТ Беляев Клайперон теңдеу. Үшеуден тығыздықты табамыз. МРТ бөлінген пи. Так. 28 10-ның минус 3 дәрежесі. Көбейтілген 8-де 31. Көбейтілген 300. Бөлінген 300 килопаскаль. Калькуляторға салып жіберейік бұны. 28 көбейтілген 8-де 31. Көбейтілген 300. Бөлеміз 100-ге. Вроде бәрі дұрыс. 8 көбейтілген 8-де 31. 300 бөлінген 100 килопаскаль. Негізі былай емес пе? P тең мю рт. Біз егер көлемді ашып алатын болсақ, м көбейтілген ро болады. Ро осында қалды делік. Онда м мен м қысқарып кетеді дағыны. Дұрыс. Мен шатасып кетіппін. Былай болады. Тең м ро рт. Осыған саламыз, осы жерден енді біз сразу өрнектесек, м бөлінген рт. Тең 110-ның 3 дәрежесі көбейтілген 28 10-ның 3 дәрежесі бөлінген 8-де 31 көбейтілген 300. 3 дәрежелер қысқартып жіберейік. Так. 28 көбейтілген 100 бөлінген 8-де 31 бөлінген 300. Сонда шамамен 1,12 килограмм бөлінген метр куб болады екен. Бізде мыналар болады. Келесі. Егер нүктелік зарядтың ара қашықтығын 3 есе азайтса, онда өндіріш потенциалы. Бізде формула қандай еді? Формула тең q r квадрат еді. Бізде ара қашықтығын 3 есе азайтса деп тұр. Ара қашықтығын 3 есе азайтып тұр. Квадрат алып кетеді сонда, иә? Квадрат. 9 болып кетеді. Ол 9 мұнда көбейеді, сонда 9 есе артады ол. Жауабы. Так. Келесі есебіміз. Есеп шығып қалады. Нүктелік зарядтың қашықтығын 3 есе азайтса, өндіріс потенциалы. Иә. 5 ампер тоқ 20 минутта уақытты тасымалдайтын заряд дейді. 20 минут. Тасымалдайтын заряд.
ай тең бөлінген т болатын болса, ол бізде көбейтілген т тең 5 көбейтілген 20 көбейтілген минуттан айналдырсақ секундқа сонда 106 мың болады екен, иә. 6 мың кулон. Келесі келесі есебіміз суретте берілген жүйенің периодын анықтауға болатын формула дейді. Енді біз бұл жерде общий қатаңдықты шығаруымыз керек болады. Біз мынау серіппенің қатаңдығын өткен кезде, егер серіппелер параллель жалғанатын болса, онда жай қосылады. Яғни к тең к1 қосылған к2. Сонда бізде бірінші жағдайда мына екі серіппені қосып алсақ 2к болады. Ал егер керісінше тізбекте жалғайтын болса, онда 1 бөлінген болады. 1 бөлінген к тең к 1 бөлінген к1 к2. Енді общий табу үшін біздің формула бар өзі. Егер тек қана 2 ғана мән берілген болатын болса, бізде мына жерден 2к шықты общий, мына жерде тоже 2к. 2к. 2к көбейтілген 2к, 2к қосылған 2к дейміз. Мына жерде 4к квадрат бөлінген 4к қысқартамыз, тек к қалады. Значит, к тең к. Демек, бізде қарапайым формуланың өзі болады. Тең 2π бөлінген МК. 2π түбір астында М бөлінген К. Келесі бір қызық есеп. Так, мұнда бізге суретте гармоникалық тербеліс жасайтын дененің уақытқа тәуелді графигі берілген. Уақыт т тең 2/5 т моментіндегі дене жылдамдығының амплитудасы дейді. Бізге үдеу беріп қойыпты. Яғни максимал үдеу макс тең 4 метр секундына квадрат. Период байқасаңыздар, мына жерде ең, яғни бір тербеліс жасауға кеткен период 2π болып тұр мына жерде. Демек, период 2π. Бізге жылдамдық табу керек, иә? Жылдамдықтың бізде мынандай формуласы бар еді ғой. Омега r деген. Ал осын бізге мынаны табу керек. Әуелі мынандай болайық. Бұның формуласы 2π, яғни бұрыш жылдамдық 2π бөлінген т. 2π бөлінген 2π тең болады 1. Ал енді бізге радиус табу керек. Радиус табу үшін бізде мынандай формула бар. А тең омега квадрат көбейтілген r. Осы жерден радиус табуға болады. А 4-ге тең, ал 1-ге тең, яғни квадратты алсақ бәрібір 1 болады. Демек, r бізде 4-ге тең деген сөз. r тең 4 метр. Сонда мына жерге қоя саламыз. Ал кетіп тең, 1 көбейтілген 4 тең 4 метр секунд. Келесі есеп. Оптикалық күші 5 диоптер болатын қос дөңес линзадан 40 см қашықтықта орналасқан дененің кескінінің орналасу қашықтығы. Диоптердің формуласы бөлінген болса, f тең 1 бөлінген д. 1 бөлінген 5 тең 0,2 метр. F тең 20 см. Формулаға саламыз. 1 бөлінген f тең 1 бөлінген f қосылған 1 бөлінген д. 1 бөлінген 20 тең болады 1 бөлінген. Бұл берілгенде 40 см, және бізге д-ны табу керек. 1 бөлінген д тең 1 бөлінген 20 минус 1 бөлінген 40. Так, бөлінген 20-ға бөлсек 2, 1-ден береміз. 1 бөлінген д тең 40, 2 минус 1. Төңкере салайық, өзімізге теңді болу үшін 40, 2 минус 1. 2-ден 1 бөлсек 40, 1-ге бөлсек 40 сантиметр. Бұл жауабы.
белгілі бір арақашықтықта массалары бірдей екі дене өзара тартылады. Егер әр дененің массасын 400 килограммға арттырсақ, олардың тартылыс күші 44%-ке артады дейді. Денелердің бастапқы массасының мәні. Бізде формула былай еді. F тең G m1 көбейтілген m2 бөлінген r квадрат. Басында бірдей болған, кейін өзгерген. Мұнда былай жасасақ болады. Соңында өзгереді ғой. Ол мынау бөлшектің алымына кетіп қалады. Яғни 400 квадрат болады. Ал басында тек қана m көбейту m болған. Немесе жай ғана m квадрат деуге болады. m квадрат. Бізде екі жағдайда аламыз ғой. Мынау бірінші жағдай, екінші жағдай деген секілді. Егер түсіндіру керек болатын болса, масса қосылған 400 көбейтілген тағы да масса қосылған 400 болады. Бөлген r квадрат. Нефтер мен октер, рлер, бәрі қысқарады, жылар. Сол кезде мыналар қалып кетеді ғой тек. Сразу жазып. Бірақ бізде айтпақшы, күші бір 44%-ке артады. Демек, күші бірде 44 кетеді. Яғни 44%-ке артса, басында 100 болды, кейін 144% болды. Оны санға айналдыратын болсақ, 100%-ға бөліп жібереміз. Бірде 44 болады. Тең. Бірде 44 дейміз. Енді m квадратты мұнда жіберіп жібереміз. m квадрат. Квадраттардан құтылайық. Түбірге алып жіберетін болсақ, барлығын m қосылған 400 тең болады. Бұл жерде 1/2 m болады, иә? 0,2 m болады. 400. Ал 400 0,2-ге бөлсек 2000, иә? 2000 болады. 2000 килограмм. Келесі есепті. Бір ортадан екінші ортаға өткен кезде жарық суреттегідей жолмен жүреді дейді. Осы орталардың абсолют сыны көрсеткіштері мен жылдамдықтар арасындағы қатынасты көрсетіңіз дейді. Бұл жерде уже суреттен ақ көрініп тұр. Мына жерде байқасаңыздар, b бета бұрышы альфадан үлкен болып тұр. Демек, бізде сыны көрсеткіші болады. n1 үлкен n2-ден болады. Неге? Өйткені мына жерде альфа деп тұрмыз ғой. Мынау бізде сыну бұрышы мына альфадан кішкентай. Демек, жарық бізде тығыздығы үлкен ортадан тығыздығы аз ортаға өтіп отыр. Және керісінше бізде жылдамдықтары наоборот болады. Яғни v1 v2-ден түсіндіре кетейін. Бізде бастапқыда неге v1-де жылдамдығы аз, v2-де көп? Өйткені басында бізде тығыз ортадан келіп түсіп тұр сәуле. Кейін жарық тығыз ортадан тығыз емес, яғни тығыздығы аз орта. Яғни тығыздығы аз болатын болса, онда жылдамдық көп болады. Өйткені кедергі аз болады ғой жолда. Сондықтан бізде жауап С болады. Құбыждың негізгі өлшем бірліктері арқылы электрохимиялық эквиваленттің өлшем бірлігі. Енді бұл жерде m тең тит формуласын пайдалана саламыз. К тең m бөлінген килограмм бөлінген көбейтілген С. С жауабы болады. Резонанс кезінде тербелмелі контурды дейді. Тербеліс жоқ, тербеліс жиілігі азаймайды, өспейді де. Ток күшінің тербеліс жиілігі жоқ. Ток күшінің тербеліс амплитудасы артады. Д жауабы болады. Теория сұрақ. Термодинамиканың бірінші заңы қандай заң негізінде алынған? Бұл жерде энергияның сақталу заңы. Бізде термодинамиканың бірінші заңында, бір жылы денеден жылу екінші суық денеге беріледі, яғни жоқ болып кетпейді. Екінші суық денеге қарай беріліп отырады. Индукциясы 20 миллитесла бір текті магнит өрісіндегі өткізгіштің SD бөлігінің ұзындығы 40 см. SD бөліктегі ток күші 10 ампер болса, оған әсер ететін ампер күші дейді. SD
ST бізде негізі бұл жерде шығарудың да қажеті жоқ екен, өйткені так, мына аралықта бізде 0 градус болып тұр. Окей, 0 градус. Сондықтан бізде формула бар ғой, F тең пил синус альфа деген. Демек, нөл болады деген сөз. Өйткені синус 0-ден 0-ге тең. Так, теңдеу x тең 5 көбейтілген косинус пи т теңдеуімен берілген гармоникалық тербелістің үдеуі. Үдеудің жаңағы формуласын мына жерде табу үшін екі рет туындаламыз, иә. Бір рет туындалсақ жылдамдық болады, екі рет алсақ уже үдеу болады. Жазайық, 5 косинус. Бір рет туындалсақ, косинустан туындалсақ минус синус болады. Минус 5 синус пи т. Екінші рет алатын болсақ, синустан туындалсақ, ол косинус болады. Минус 5 косинус. Бұл жауап бар ма бізде? Біз пиден туындалуды ұмытып кеттік қой, иә. Пи мұнда шығып кетеді басында. Алғашқыда мына жерде пида қашып кетеді, косинус болады, сонда косинус тита болады. Екінші рет туындалған кезде минус 5, мына пи тағы да мұнда шығады, пи квадрат синус т болады. Сондай жауап тұр ма бізде? Ой, мен мына жерде косинус деп тұрмын ғой. Синус болады. Синус тита. Енді синустан қайта туындаған кезде косинус болады. Б жауап екен. Келесі сет. Көлемі 2 көбейтілген 14 дәрежесі сантиметр куб суға батырылған денеге әсер ететін кері итеруші күш дейді. Қарапайым Архимед күшінің формуласына сала саламыз. Бірақ көлемді бірінші айналдыра алайық. 2 көбейтілген 14 дәрежесі сантиметр кубтан айналдырған кезде 2 көбейтілген 14 дәрежесі сантиметр кубта ол минус 6 дәреже. Минус 6 көбейтілген в тең, сонда 2 көбейтілген 10-ның минус 2 дәрежесі метр куб. Формулаға салсақ, 10 көбейтілген 10-ның минус 2-сі көбейтілген 10. 2000, 2000-нан 2000-нан 2000, 10-ның минус 2 дәрежесі көбейтілген 10. Мен мынау кетсін, 20-ны 10-ға көбейтсек 200 ньютон шығады екен. Суретте су ыдысы көрсетілген x, y және z нүктелеріндегі су қысымының қатынасы дейді. z. Бұл жерде нені байқап тұрық? Z пен y бір тереңдікте жатыр. Бізде формулада гидростатикалық қысым формуласы рho GH болғандықтан ол биіктікке тәуелді. Соответственно, мына екеуі бір биіктікте тұрғаннан кейін Z пен Y-дың қысымдары бірдей болады. Бізде онда екі вариант бар екен, С және Б. Пока что белгілей тұрайық. Бірақ мына жерде бір салыстыратын болсақ, X пен Y екеуі екі түрлі биіктікте тұр. Сондықтан қаншалықты терең болған сайын соншалықты қысым көп болады, өйткені екеуі тура пропорционал, H пен қысым. Сондықтан бізде Y тереңірек орналасқандықтан бізде С жауабы болады. Z пен Y тең, ал Y нүктесіндегі қысым X-ға қарағанда көбірек. Әлдеқайда көп. Еріксіз тербелістер тудыратын тербелмелі контурда болу керек компоненттер. Енді біз тербелмелі контурда білеміз, катушка болатын, иә, міндетті түрде. Конденсатор да болады, иә. Так, сонда және так, диод та болу керек, иә. Так, жаңағы жауабы болады екен. Вольтметр жоқ, вольтметр болмай. Ток көзі. Так, ток көзі. Жоқ, бізде диод болмайды, ток көзі болады. Ток көзі керек, иә. Ток көзі болатын болса,
иә, әлеумет шатастыруда конденсатор ол катушка тоқ көзі формуласы бар. Ол мысалы энергияның формуласын табатын болса, ал 2 квадрат бөлінген 2, иә, дұрыс жауап осы болады. А жауабы болады. 1, 3, 4. Келесі суретте серіппелі маятниктің тербелісі көрсетілген доп тепе-теңдікте болатын жағдай. Тіпті оңай есеп, біз есептеуге келмейді. Неге? Өйткені мынаған қарай саламыз біз. Ал бірінші биіктік, екінші, үшінші болып тұр ғой. Тура ортасында тұрған Б бізде. Сондықтан Б болады. Барлық кристалдық денелерге тән қасиеттер. Бірінші изотропты дейді. Жоқ, изотропты ол бізде аморфты денелерге байланысты қасиет. Аморфты. Аморфты денелер. Оның белгілі бір балқу температурасы, иә, кез келген қатты немесе кристалл дененің балқу температурасы болады. Белгілі бір балқу жоқ, бұл болмайды. Енді белгілі бір балқу температурасы жоқ деген қате. Және иә, анизотропты болады. Дұрыс. Сонда бізге 2 мен 4 деген вариант керек, иә. 2, 1 және 3, 1 және 2, 1, 2, 4. Мына жерде негізі дұрыс жауабы, дұрыс вариант болмай тұр. Негізінен 2 және 4 болу керек. Дұрыс жауап осылай болу керек. Жарайды, келісесеп. Контекст. Конденсатор энергиясы. Физика сабағында мұғалім оқушылармен бірге мынандай тәжірибе жасады. Сыйымдылығы 2100 микрофарад конденсатор 400 вольт кернеуге дейін зарядталған. Осы конденсаторда массасы 100 грамм суға салынған резисторге қосамыз. Егер конденсатор энергиясы толығымен жылуға айналатын болса, осы берілгендерді қолданып төмендегі сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Конденсатор бірінші бізге зарядын табу керек, иә. Заряд табу үшін біз мынандай формуланы қолдана салайық онда. Стен q бөлінген u деген сыйымдылық берілген, кернеу берілген. Q тең су бола ма? 2100 оның минус 6 дәрежесі көбейтілген 400 вольт тең болады. Неше нөлдер бар мынада? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 21 көбейтілген 4 оның минус 2 дәрежесі. 84 оның минус 2 дәрежесі. Немесе бізде жауапты 840 деп тұр екен. Милликулон. А жауап болады екен. Келесі, бізге конденсатордың энергиясын табу керек екен. Су квадрат бөлінген 2 десек бола ма? Су квадрат бөлінген 2 дегенмен тауып көрейік. Оның минус 6 дәрежесі көбейтілген 400-дің квадраты бөлінген 2. Есептеп жүрейік. Шамамен 168 joule шығады екен. Так, судың температурасы қаншаға артатынын табыңыз. Бұл жерде біз жылу сыйымдылығының формуласын пайдаланамыз. МСТ. Бірақ бізге жылу сыйымдылығы бермеген. Оны табу үшін Джоулинс формуласын қолдануға болады. Q тең I квадрат көбейтілген R көбейтілген Т деуге болады. Масса берілген, жылу сыйымдылық берілген. Бізде Т деген уақыт, иә? Уақыт берілмеген бірақ. Онда былай жасайық. Q тең I квадрат. Біз R-ді ашып жіберуге болады ғой бізге. Так. Егер бізде U бөлінген I болатын болса, тең Т. Мынау I мен квадрат қысқартайық. U тең I, U, Т дейді. Ал бізде мына екеуі заряд береді. Q тең өткен U тең болады. Жоқ, тең болмайды.
Енді осы екеуін теңестірейік. Бұл тең онсы да деп бізде сұрап тұрғаны температура. Бөлінген онсы тең болады. Бізде бағана 840. Өйткені оның минус 3 дәрежесі шықты. Кернеу 400. Масса 0,1. Сол 84 метр. Қызық. Бұнда негізі бізде мынамен есептегеніміз бойынша 0,8 кельвин шығып тұр. Қай жерден қате кеттік? Сыйымдылығы 2500 микрофарад деп тұр, дұрыс. 400 вольт кернеуге жалғанған. Осы конденсаторды массасы 100 грамм суға салынған резисторге қосамыз. Егер конденсатор энергиясы толығымен жылуға айналатын болса, осы берілгендерді қолданып төмендегі сұрақтарға жауап беріңіз. Судың жылу сыйымдылығы 4200 джоуль бөлінген килограмм көбейтілген кельвин деп тұр. Бізде жауап кельвинмен шығу керек, шығып тұр. 8 кельвин. Так, судың температурасы қаншаға? Дельтаны сұрап. Негізі біздің шығарғанымыз дұрыс болу керек. Жаңағы алдында да бір есеп болды ғой. 2 және 4 шыққан. Сол секілді апелляция сұрағы болуы мүмкін. Келесі есепке көше берейік. Бұл жерде егер конденсатордағы кернеуді 4 есе арттырсақ, судың температурасы дейді. Конденсатордағы кернеуді 4 есе арттырсақ, судың температурасы. Егер мынаны 4 есе арттыратын болсақ, температурасы бізде, соответственно, 4 есе арта ма? Жоқ, былай болады. I квадрат RT Q тең квадрат RT болса. Болмаса, мынандай да формула бар. R көбейтілген Q'да жіберсек, M сата болады. Тең квадрат RT. Болды, осы жерден шығады екен. Егер тура пропорционал болғандықтан 4 есе арттыратын болсақ, онда температура 16 есе артады. Келесі. Егер жылу қоршаған ортаға кететін болса, құрылғының бәкін есептейтін формула дейді. Бірінші бізде осы формула. Екінші біз бағана энергиясын таптық, тең су квадрат нефть. Осы екеуін бөліп жібереміз ғой, демек. Табу үшін. Бізде қалай берілген? Қалай берілді? Демек, С дельта Т бөлінген су квадрат бөлінген бөлінген 100%. 2 төбеге шығып кетеді, сонда 2М С дельта Т бөлінген су квадрат бөлінген 100%. Қандай жауап бізде бар ма? Бар екен, бар жауап. Келесі есеп.
оқыту зертханалық жұмыс барысында ток көзінен амперметрден вольтметрден резистордан және кілттен тұратын электр тізбегін құрастырды. Егер ол тізбекті дұрыс құрастырған болса, онда вольтметрге сәйкес келетін. Так, вольтметр бізде ол А болады. Өлшеу үшін резистор енді осылай белгіленеді. Кедергі ZG бар. Келесі атом физикасынан бір есеп берген екен. Белгілі бір атом берілген, атомындағы протондар санының оның изотопы атомындағы электрондар санына қатынасы дейді. Так, біз жаңа бірінші берілген элементтің протон санын табайық. 123 сп 51. Протон саны негізі бұл жерде 51-ге тең. Неге? Өйткені біз атом физикасын өткен кезде бізге үйреткен болатын кез келген бір элементтің, мысалы AZ. Ал А деген нуклон саны болады. Нуклон саны дегеніміз нейтрон мен протонның қосындысы. Ал ол протон саны болады. Протон. Егер Адан Зетті айтсақ, бізде нейтрон саны шығады. Сондықтан бізде бірінші жағдайда протонның саны 51-ге тең. Протон саны тең 51. Ал екінші жағдайда бізде электрондар сұрап тұр. Және біз білеміз, что электрондар мен протондардың саны тең болады. Электрон мен протон саны тең. Сонда протондар санының оның изотопы атомдағы электрондар санына 51 бөлінген 51 болады ғой. Жауабы. Келесінде бізде нейтрондар санының электрондар санына қатынасын сұрап тұр. Нейтрон санын табу үшін біз 123-тен 51-ді азайта саламыз. 72. Электрондар саны 51. Демек 72 бөлінген 51 болады. Жауабы. Көлемі 12 литр ыдыста 128 көбейтілген оның 23 дәрежесі оттек молекуласы бар. Кабельге және 17 градус Цельсий температурада оттектің ыдысқа түсіретін қысымы дейді. Бұл жерде температура. Онда былай болады. Бұл тең НКТ. Тең. НКТны біз ашып алуға болады, былай ашып алсақ болады. N бөлінген В деп. Бөлінген КТ. Тең. N 128, оның 23 дәрежесі. Бөлінген көлем 12 көбейтілген оның -3 дәрежесі. Көбейтілген К 1,38, оның -23 дәрежесі көбейтілген температураны сразу айналдырсақ 290 болады. 23 дәрежелерді қысқартып жіберейік. Калькуляторға салсақ 128 көбейтілген 1,38 көбейтілген 290 бөлінген 12. Оны тағы 0,001-ге бөлсек, шамамен бізде 4.268.800 паскаль шығады екен. Қысқарту керек әрине. Демек, 4-те шамамен 27 мега паскаль шығады. Ол бізде Б жауабы. Ыдыстағы оттектің 3-тен 1-і сыртқа шығатын болса, онда оттектің ыдысқа түсіретін қысымы 4,27. 3-тен 1-і сыртқа шығып кеткен болса, бізде ішінде 3-тен 2-сі қалады ғой. Демек, осыны 2-ге көбейтіп 3-ге бөлеміз. Сонда 2,85 шығады екен шамамен. Демек, Е жауабы. Келесі. Оқушы тәжірибе жасап, серпімділік күші модулінің серіппенің ұзаруына тәуелділігінің суреті көрсетілгендей графигін тұрғызды деді. Серіппені 5 см-ге созу үшін қажет күш. Енді байқап тұр. 3 см-ге 6 ньютон кеткен болып тұр. Біз қатаң тауып алайық. Мен графикке қарап шығарып салуға болады. Біз ерінбей шығарайық. F бізде 6, 3-тен 2. Қатаңды 2 болып тұр демек. Сонда 5 см-ге 2 көбейтілген жай ғана 5-те саламыз. Сонда 10 ньютон кеткен болып. Бірінші Б жауабы болады. Екіншісі 15 см-ге созу үшін 15 см-ге енді қатаңдығы 2 болса, 15 см-ге 30 ньютон. Радиоқабылдағыш бастапқыда 300 см толқын ұзындығында жұмыс жасайды. Осы радиоқабылдағыштың жиілігі. Так, жиіліктің қандай формуласы бар? Так,
Так, жиілік тең s бөлінген период. Ай, осыған салсақ, 3 көбейтілген 10-8 дәрежесі бөлінген 300 сантиметр 3 метр. Сағат сонда 10-8 дәрежесі герц болады. Бұл жауап бізде бар екен. Келесі. Радиоқабылдағыштың 1 метр толқын ұзындығында жұмыс жасаусын оның жиілігі дейді. 3 көбейтілген 10-8 дәрежесі бөлінген 1 метр. 3 көбейтілген 10-8 дәрежесі герц болады. Бізде бірақ бұндай вариант жоқ. Қызық. Скорее всего, негізі осы аш вариант сияқты, тек дәрежеден қате кеткен секілді. Ja, негізі шығарғанымыз дұрыс. Шығару дұрыс. Осы формуламен шығарды. Келесі есепке көшейік. Санақ жүйесі лифтімен тығыз байланыста. Төменде келтірілген жағдайлардың ішінен инерциялы санақ жүйесі. Лифт. Инерциялы, бізде бір қалыпты болу керек қозғалыстар. Неважно бағыт қайда, мысалы тік жоғары бір қалыпты дейді. Тік төмен бір қалыпты. Тыныштық тоже жатады. Б да Е жауабы болады. Молекулалық кинетикалық теорияның негізгі қағидалары. Біз білеміз, негізгі 3 қағидасы бар, оқып көрейік. Тек қатты дене бөлшектері өзара әрекет етеді. Жоқ, кез келген дене әрекет ете береді. Денедегі микробөлшектер үздіксіз қозғалыста болады, хаоссыз қозғалыста болады. Бірінші жауап Б. Денедегі микробөлшектер өзара әрекет етеді, өзара әрекет етеді. Бұл да дұрыс. Тек сұйықтар ұсақ бөлшектерден тұрады дейді. Жоқ, бұл қате. Тек қатты дене бөлшектері үздіксіз қозғалады. Жоқ. Барлық денелер микробөлшектерден тұрады дейді. Осы. Басы F жауабы. Радиоактивті сәуле шығару көзінен қашықтық 7 есе көбейсе радиация активтілігі. Активтілікке қатысты бізде мынандай формула бар еді, естеріңізде болса, I тең I0 бөлінген R квадрат деген. Бізде 7 есе көбейді деп тұрар қашықтық. I тең I0 тең 9R квадрат болады, осында квадрат. Екеуі кері пропорционал. Мынау егер артса, мынау төмендейді. Сондықтан 9R квадрат болғандықтан бізде 9 есе кемиді. Ядролардың массасы еркін протондар мен нейтрондар массаларының қосындысынан артық болатын дейді. Так, бізде массалар ақауының формуласы бар, ядролардың массасы деп тұр. Z масса протон қосылған, N масса нейтрон минус M ядро. Ядро массасы тек тұрақты атомдар жоқ, болмайды. Тез келген радиоактивті атомдар жоқ. Альфа, бета жоқ. Ядролар болмайды дейді. Негізі ядролар болмайды жауабы болады. Неге өйткені айтып тұр ғой, ядролардың массасы еркін протондар мен нейтрондар массаларының қосындысынан артық болатын деп тұр. Егер мына екеуінің қосындысынан мынау көп өтетін болса, онда бізде қате жауап шығады. Неге өйткені мына екеуінің қосындысы всегда надан көп болу керек. Сонда бізде теріс емес, плюс мән шығады. Жауап Е болады. Теориялар. Бұл теория сұрақ, Және соңғы есеп, сәуле шығаруды толқын ұзындығы 0,25 нанометр сәйкес болу үшін рентген түтікшесіне түсетін кернеу дейді. Ашпелген. Бұл есепті шығару үшін біз мынандай формула пайдаланамыз. Естеріңізде болса, HS лямбда бөлінген U деген. Бізде осы жерде кернеу тұрады. Сонда U тең HS бөлінген лямбда E. Міндерді орнына қойсақ, 663 оның минус 34 көбейтілген 3,8 дәрежесі бөлінген 0,25 оның
Минус 9 дәрежесі көбейтілген 1/6. Оның минус 19 тең. Дәрежелерді есептесек, астында минус 19 бен минус 9 қосылады да минус 28 болады. Ол төбеге плюс болып кетеді дағыны, плюс 28. 28-ге 8 қоссақ, мынау 36. 36-тан минус 34 өтсек, 2 дәреже болады. Есте сақтайық. Иә. Мынау есептеулердің бәрін есептесек, 49-да 72 болады екен. Және бізде 2 дәреже қалып қойды, оның 2 дәрежесі. Егер екеуін көбейтсек, 100-ге шамамен 5000 шығады екен. 5000 вольт. Так, бірінші жауап келмейді, екінші жауап келмейді. Сосын да келмейді. 5-те 5 болып кетіп тұр, иә. 5-те 1 болғанда бәлкім келуші ме еді, немесе 4-те 9 болғанда. Келмейді. Иә, сонымен бүгінгі нұсқалы талдауымыз аяқталды. Баршаңызға рахмет. Пайдалы болды деген үміттемін. Сау болыңыздар.